Азат Перуашев Шымкент қаласының тұрғындарымен кездесті. Қазақстан Ақжол демократиялық партиясының үгіт-насихат тобы партия жетекшісімен бірге мегаполисте бірнеше кездесу өткізген болатын. Соның бірі нөмірі 53-ші мектепте өтті. Ақжолдықтар партияның сайлауалды бағдарламасымен таныстырып, білім беру саласындағы проблемаларды жою жөніндегі жұмыстар жайлы айтып өтті. Одан бөлек партия мүшелері саяси қуғын-сүргін құрбандарының ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойып, Ақжол партиясының үгіт-насихат автошеруіне қатысты. Біз мына шырайлы Шымкентте ордалы оңтүстіктегі сапарымызда жаңа автошеру жіберген соң жаңа авиа компанияға бардық скатқа. Енді мына мектепке келіп отырмыз. Біз мектепке келген себебіміз өйткені мектебі мықты, елдің мемлекеті мықты болады. Барлық негіз қалануы білімнің барлығы да мектептен басталады. Яғни оның үстіне мынау біздің саяси бағдарламамызда мұғалімдерге жалпы білім мәселесіне көп орын берілген. Алаштың ағиығы Мағжанның ғажап сөзі бар, керемет. Алты алаш бас қосқанда төрде көрін мұғалімдікі дейді. Біз сол дәрежеге жетуіміз керек қазір. Мұғалімдердің қадірін. Кеше біз пандемияда ғана мұғалімнің қадірін білдік, дәрігердің қадірін білдік. Оқушының білімді болуы ол біздің болашақ тәуелсіз мемлекетіміздің болашақ іргесінің мықты болуы деген сөз. Сондықтан да біз білім саласына көңіл бөліп отырмыз. Мына мектепке келгеніміздің себебі сол.